Назарларыңызды жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев Бішкекте өткен Шанхай ынтымақтастық ұйымының 19-шы саммитіне қатысты. Жоғары деңгейдегі жиынға бірлестікке мүше елдердің президенттері жиылды. Сондай-ақ бақылаушы 4 мемлекеттің басшысы да бар. Қасым Жомарт Тоқаев алдымен қырғыз президенті Сооронбай Жээнбековпен кездесті. Кейін саммиттің мәртебелі меймандарымен ортақ суретке түсті. Жиын қорытындысында қауіпсіздікті күшейту, ақпарат, денсаулық сақтау, спорт, халықаралық байланыс және сауда-саттық саласын дамыту мәселелері талқыланып, 20-ға жуық құжатқа қол қойылуы тиіс. Бұл бағыттағы бастамалар Бішкек декларациясында көрініс табады. Айта кетейік, Шанхай ынтымақтастық ұйымына биыл 40 елі төрағалық етуде, ал келер жылы бұл міндет Ресейге өтеді. Бүгін Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен Астана халықаралық қаржы орталығы арасында ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Сол арқылы бірлестікке мүше елдерден Қазақстанға қомақты инвестиция тартылады, әрі сол мемлекеттердің қаржы жүйесі дамиды. Бұл туралы Бішкектегі Шанхай 8-дігінің саммитіне қатысқан президент Қасым Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Мемлекет басшысы 2018-2020 жылдарға арналған ұзақ мерзімді достық пен ынтымақтастық келісімін толыққанды жүзеге асыруды ұсынды. Сондай-ақ тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған үш жақты диалогты қолдану, оның ішінде Еуропа мен Азиядағы интеграциялық ұйымдармен әріптестікті нығайтуды ұсынды. Ал Қырғызстан президенті Қытайдан Еуропаға бағыт алатын тағы бір сауда жолын салу бастамасын жүзеге асыру қажеттігін айтса, Ресей көшбасшысы лаңкестік ұйымдармен күресті күшейту керектігін алға тартты. Принимаемые сегодня решения и подписываемые документы. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитінің алаңында қабылданған шешімдер көп жақты әріптестікке оң ықпал етуі тиіс. Алдағы уақытта Еуразиялық экономикалық одақ, Еуроодақ, БРИКС және АСЕАН елдерімен де байланыс нығаю керек. Бұл ретте біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың үш жақты диалог бастамасы маңызды рөл атқарады. Сөйтіп, Азия мен Еуропаның жобаларын біріктіруге мүмкіндік туар еді. Қазақстан блоктар арасында қарама-қайшылықтарды жоюды көздейді. Ал бүгін Шанхай ынтымақтастық ұйымы хатшылығы мен Астана халықаралық қаржы орталығы арасында қол қойылатын құжат осы бірлестікке мүше елдердің қаржы жүйесін дамытуға септігін тигізеді. Мемлекет басшысының жарлығымен Анар Жайылғанова Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы болып тағайындалды. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігін Алик Шпекбаев басқарады. Бұған дейін президент Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігін екі ведомствоға бөлген болатын. Құзыретті органдарды мемлекет басшысы тікелей бақылауына алды. Қоғамды дамытып, халықтың әл-ауқатын көтеру үшін еліміздегі барлық саяси күштер бірігуі керек, яғни билік пен азаматтық кеңес келісіп, пішкен тон келте болмайды. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты өкілдерінің пікірі осыған саяды. Бас қосуда мамандар президент сайлауының қорытындылары мен қоғамның саяси күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді талқылады. Олар жаңа президент жастар саясатына басымдық береді, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған бағдарламалардың іске асырылуын күшейтеді деп сенеді. Сонымен қатар, сыртқы саясатта да көп векторлық бағытты жалғастырып, халықаралық аренадағы сенімді серіктес бола біледі. Күнтәртібінде әрине әлеуметтік экономикалық сала әрқашан да өзекті болады. Әлеуметтік экономикалық секторға байланысты көптеген қазір сұрақтар туындап жатыр, мәселелер туындап жатыр. Енді өздеріңіз ғана кешігіп отырсыздар, кеше білім және ғылым министрлігін ауыстырды. Яғни бүгіндегі осы әлеуметтік экономикалық секторларға жаңағыдай саяси менеджментті, саяси басқаруы жаңағыдай жастар толқынына келеміз деп жаңағыдай сенім артып отыр көп сарапшылар. Сонымен қатар жаңағы әлеуметтік экономикалық секторда әсіресе аймақтарға мән беріледі, себебі бүгіндегі аймақтардың ахуалы бүкіл толыққанды Қазақстанның дамуына да толыққанды әсер етеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қоғамдық сенім кеңесін құру жөніндегі бастамасы қоғамда қызу талқыланып жатыр. Әсіресе оның қатарына кімдерді қосу керек деген сауал көптеген пікір таластарға негіз болды. Алайда арнайы топтың қатарына енетін азаматтарға қойылатын басты талап біреу. Ол тұрғындардың көкейінде жүрген күрделі мәселелерді жауапты мекемелерге жеткізу. И такие площадки, они помогут
Осындай алаңдар тұрғындарға қатысты мәселелерді тезірек шешуге мүмкіндік береді. Адам құқығы жөніндегі сұрақтар, қоғамдық реформаларда сонда талқыланады. Біз үшін оған қандай әлеуметтік топ өкілдерінің кіретіні маңызды. Сондықтан кеңеске әр саланы жақсы білетін, сол тақырыптың маманын тартқан жөн. Мәселен, біз ерекше балалар жөнінде айтсақ, бұл көп балалы отбасылардың мәселесімен айналысып жүрген адамдар. Не болмаса, ұйым өкілдері болуы тиіс. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ұсынған 10 негізгі бағыт қоғам үшін аса қажетті. Саясаттанушы Айдос Сарым осындай пікірде. Енді үкімет пен облыс әкімдері бұл мәселелерді шешуге білек сыбана кірісу керек. Сарапшы халық пен билік арасында дәнекер болатын ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құру туралы бастаманы да ерекше атап өтті. Өйткені келісіп пішкен тон келте болмас дейді Айдос Сарым. Кезгерген үлкен ауқымды реформалар жасау үшін кемдегенде қоғамның ішінде солар туралы белгілі бір консенсус пайда болуға жат сияқты. Шын айту керек, мінекей біздің егер қоғамды алатын болсақ, көптеген мәселе бойынша біздің қоғамның ішінде негативизмді, популизмді асып атқан заман. Я көптеген мәселелерді жеңіл-желпі шешіп салу. Мінекей мемлекет ақша беру керек, бәрін құя салу керек, сонда бәрі шешіледі дегендей көзқарастар бар. Меніңше, олардың сондай популизм мен негативизмді жеңудің бір жолы ол біріншіден үлкен талқы, үлкен диалог. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың ұлықтау рәсімінде сөйлеген сөзі ел арасында үлкен қолдау тапты. Әсіресе әлеуметтік экономикалық дамуда жаңа кешенді бағдарламаның қажеттігі оқытушы ғалымдардың оң бағасына ие болды. Сондай өңірлерді өркендетудің де бағдары айқындалады. Аймақтарда өндіріс пен ауыл шаруашылығын өркендету арқылы салалардағы кәсіпкерлікті дамытуға жол ашады деді мамандар. Бұл өз кезегінде жаңа жұмыс орындарын құрып, тұрғындардың әл-ауқатын арттыруға сеп болатынын айтады. Он нақты мәселелерді қойды президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Оның бәрі халықтың ойынан шығып тұр. Ең бастысы біздің елімізде тыныштық керек. Тұрақтылық керек, халық арасында достық керек, бірлік барда тірлік бар дейді, оның бәрі болатын болса, әрине біз еліміз дамый береді. Қазақстан халқына салтанатты түрде ант берген Қасым-Жомарт Тоқаев, азаматтарымыз өз елінде алаңсыз өмір сүріп, еңбек етіп, ұрпағын тәрбиелеп, халқымыздың жетістіктеріне бірге қуанып, мақтан тұту үшін экономикалық өсім болуы тиіс. Таяу арада үкіметтің кеңейтілген отырысында біз еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына арналған нақты міндеттерді айқындаймыз деп атап өтті. Президент бұл ретте түрлі саяси және қоғам қайраткерлері тарапынан түскен құнды ұсыныстар мен бастамалардың маңызы зор екенін айтты. Яғни ашық және әділ жұмыс деп заңға сай адал қызмет ету баршаға ортақ міндет болмақ. Бастысы, жауапкершілік жүгін бірлесе көтеруіміз қажет дейді батыс қазақстандықтар. Біз халық сенім артамыз. Бұл кісінің жаңағы өзіне жауапкершілікті алып, үкіметке жауапкершілікті күшейту жолын айтып отыр. Сонымен бірге бұл қарапайым халыққа да әрқайсымызға жауапкершілікті алып, қай жерде болсын адал еңбек етіп, қоғамның дамуына үлес қоссақ қана біз көптеген нәтижелерге тезірек жететінімізді байқатып өтті деп ойлаймын. Қазақстан сыртқы саясатын дамыта бермек. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев белгілеп берген 10 бағыттың бірі. Еліміз тәуелсіздік жылдары халықаралық қатынасын нығайтып, көптеген елдермен тығыз әріптестік орнатты. Тіпті әлемдік деңгейдегі өзекті мәселелердің шешілуіне бастамашы болды. Біз еліміздің бірлігі мен бейбітшілігі сақталатынына сенеміз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекеттік бағдарламалары, халықаралық жобалары мен бастамалары жалғасын табуы тиіс деп санаймыз. Елімізде алдағы уақытта ұстаздар мен дәрігерлердің қоғамдағы рөлін арттыру үшін жаңа заң қабылданатын болады. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлықтау рәсімінде ел алдына мақсат еткен 10 басым міндеттердің бірінде мәлімдеді. Президенттің бұл бастамасы құптарлық. Алты алаштың басы қосылса, төр мұғалімдікі болуға жеттейді Шымкенттік заң ғылымдарының кандидаты Асхат Есенәлиев. Оның айтуынша, әлеуметтік сала қызметкерлерінің бұл мәртебесі тек материалдық жағдайдың жақсаруына ғана емес, сондай-ақ аталған заң күшіне енгенде ұстаздар жағы мұғалімдер жұмысына қатысы жоқ, өзге де жұмыстардан босатылатын болады дейді. Ал ұстаз бұл қоғамның айнасы. Бізге ең басты қонымды бұл білім ғылым саласына келтіретін өзгерістер, толықтырулар және бұл сала жалпы елге, халыққа қызмет жасайды. Бұл жерде негізгі басты назар мынау
біздің алдыңғы қатардағы елдердің қатарына қосылу. Дамыған 30 елді бізге тың шектеу қойып отыр, біз одан дәрі дамуымыз керек. Сот сараптама қызметі автоматтандырылады. Бұл туралы әділет министрі Марат Бекетаев елордада өткен есеп беру кездесуінде айтты. Сала басшысының сөзінше, қазір е сараптама ақпараттық жүйесі әзірленген. Оны төрелік және е қылмыстық іс жүйелермен біріктірмек. Сондай-ақ министрлік нормативті құқықтық актілерді тіркеуді толығымен электронды форматқа ауыстырған. Сөйтіп аталған құжаттарды тіркеу мерзімі бұрынғыдай 15 күн емес, 5 күнге қысқарды. Сонымен қатар 2020 жылы адвокат пен заң консультантының кәсіби жауаптылығын міндетті сақтандыру институты енгізіледі. Бұл сапасыз көмек көрсетілген жағдайда азаматтардың сақтандыру өтемақысын алуына көмегін тегізеді. Адвокаттар мен заң консультантының е-заң көмегі аппараттық жүйесінде жұмыс жасау мүмкіндігі бар. Бұл жүйені мемлекеттік органдардың аппараттық жүйелермен біріктіру кәсіби қоғамдастық қызметін барынша оңтайландырады. Нотариустардың қызметтеріне де өзгерістер енгізілді. Бұрын соттар қараған 9 даусыз талаптар атқару жазбасын жасау тәртібінде шешу үшін нотариустарға берілді. Бұдан былай жалақыны, коммуналдық қызметтер берешегін, жалға алу төлемдерін өндіріп алушылар сотқа бармай-ақ нотариустарға жүгіне алады. Маңғыстау облысындағы мемлекеттік қызметкерлер жаппай қызметтік куәлігін ID картаға ауыстырып жатыр. Бұған дейін олар қызметтік куәліктен бөлек әкімдік ғимаратына кіру үшін магнитті карталарды қолданып келді. Ендігі кезекте осы екі функцияны бір ғана ID карта атқарады. Мұнда мемлекеттік қызметшінің аты жөні, лауазымы мен фото суреті көрсетілген. Қазіргі таңда облыс әкімі аппаратының мамандары ID карталарды пайдалана бастады. Мұндай мүмкіндік алдағы 2 айда аудан қала әкімдіктерінің қызметкерлеріне беріледі. Айта кетейік, ID картаны жасату құны ескі үлгідегі куәлікке қарағанда 2 есе арзанға шығады. Ескі үлгідегі қызметтік куәліктің бір данасын әзірлеуге 1300 теңге жұмсалады. Магнитті картаны жасатуға кететін 300 теңге тағы бар. Ал осы екі функцияны бірдей атқаратын ID карта 800 теңге тұрады. Ескі куәлігіне магнитті карта жоғалған жағдайда, болмаса жаңасына ауыстыруға да 2000-ға жуық қаражат керек. Облыс бойынша 3000-ға тарта мемлекеттік қызметшінің бар екенін ескерсек, ендігі жолы мемлекет қаржысы 2 есе үнемделеді. Елордада жас IT мамандарға арналған цифрлық жаз бағдарламасының соңғы кезеңі басталды. Жоба аясында жоғары оқу орындарында білім алып жүрген 80-ге жуық студент қазақстандық алпауыт компанияларда тағылымдамадан өту мүмкіндігіне ие болды. Биыл байқауға қатысуға 1500-ден астам жас маман ниет білдірді. 4 кезеңнің қорытындысы бойынша 78 студент іріктелді. Ал тағылымдама барысында көзге түсіп белсенділік танытқан жастар жұмысқа қабылданады. Бірінші IT саласындағы өз біліміңді шынықтыру болды. Содан өттім, екінші тур бізде кейс шешу болды. Кейс шешу болу үшін мұнда келіп, біз онлайн ретінде тапсырдық, бәрі әділ өтті. Үшінші тур бізде вербальный және цифровой тесттан өтті. Ол да және осында өтті. Төртінші тур бізде собеседование болды, ең маңыздысы. Көкшетауда облыстық жедел жәрдем бекетіне 40 шақты көлік тарту етілді. Медицина қызметкерлерінің мерекесіне орай берілген жедел жәрдем көліктерінің үшеуі облыс орталығында қалса, қалғандары аудан ауылдарға жөнелтіледі. Осылайша әр ауданға кемінде 2-3 көліктен үлестіріледі. Ал техникалардың барлығы дерлік заман талабына сай жабдықталған. Мәселен, 40 көліктің 30-ы реанимобильдер. Жалпы бұл аймақ медицинасын материалдық техникалық жағынан қамтамасыз ету үшін жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңгеден қаржы қарастырылып отыр. Целиноград ауданына 6 ауылға жаңадан келген жаңа машиналар берілді. Ол Ақмол ауылы, Қосшы ауылы, Қоянды ауылы, Қамбай Батыр ауылы, Талапкер және Қараөткел ауылдарына берілді. Осы ауылдардың елді мекенде халықтың саны күнделікті ұлғайғанға байланысты жаңадан машина келді. Бұл күткен жаңалық және оған өте қуаныштымыз.
Павлодар областының дихандары суармалы егін шаруашылығын дамытуға бет бұрды. Бұл бағыттағы жұмыстар әсіресе Ертіс өзені жайлаған аудандарда қарқын алды. Агроөнеркәсіп саласын дамытудың кешенді жоспары шеңберінде биыл суармалы егіншілік жерлері 90 мың гектарға жуықтады. Шаруалар қауымы өзеннің шарапатын көріп, мал азығы болатын жем шөп пен көкөніс өсіруді көздейді. Құнарлы жердің ебін тапқан ауылдағы ағайынмен әріптесім Ақмарал Есімханова кездесті. Ертіс ауданы аубастан астықты өңір саналады. Осы жылы 200 мың гектарға жуық алқапқа бидай тұқымы себілген. Жерді емген дихандардың ендігі мақсаты суармалы шаруашылықты дамыту. Биыл 800 гектарлық сынақ аумақ айналымға енгізіліп суарыла бастаған. Бірнеше жыл бұрын осы аумақта мал бағылатын жайылымдық жерлер болды деп айту қиын. Топырағы құнарлы жерде енді суармалы егін шаруашылығы қарыштап дамуда. Осы жылдың күзінде Ертіс ауданының агрономдары күнбағыс, жүгері және көп жылдық шөптердің алғашқы өнімін алмақ. Аудандағы 6 бірдей ауылдық округ Ертістің бойын жайлаған. Осыны қаперге алған дихандар мемлекеттік қолдаудың көмегімен бос жатқан құнарлы топыраққа су тартқан. Мәселен, Қызылжар округі Қаратын тармағының маңында орналасқан. Это сердце нашего орошаемого участка. Бұл сорғы станциясының жүрегі. Құрамында 3 насос бар. Әрқайсысы сағатына 500 текше метр суды сорып, алқаптарға жеткізеді. Осылайша 1 сағатта 1500 текше метр су алынады. Бұл қожалық суармалы егін шаруашылығы бойынша 500 миллион теңгенің жобасын жүзеге асырған. Инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымға 126 миллион теңге жұмсалған. Бұған дейін механизатор болып еңбек еттім. Кейін жұмыссыз қалып, сорғы станциясының оператор мамандығын меңгеріп алдым. Енді екі қолға бір күрек таптым. Бұл аса жауапты іс. Осындай 5 жаңбырлатқыш құрал орнатылып, арқайсы күніне 82 гектар жерді суландырады. Заманауи құрылғы автоматты түрде басқарылады. Тиімділігі сол арнайы био жанар жағармай тұтынады. Яғни қоршаған ортаға зияны жоқ. Ақау анықталса, құрал осындай белгі береді. Бұл өңірде суармалы егіншілік соңғы рет өткен ғасырдың 90-шы жылдары дамып, кейін тұралап қалған. Биыл суарылатын алқаптар 1000 гектарды құрап отыр. Алдағы уақытта шаруалар тағы 6000 гектарды суарып, көкөніспен жем шөп егуге ниетті. Жобалық сметалық құжаттама әзір, қолдау бар. Облыста бұл бағытты дамытуға тағы 150 мың гектарға жуық алқапты айналымға енгізуге мүмкіндік бар. Агроөнеркәсіп кешенін дамытудың кешенді жоспары аясында алдағы 3 жылда суармалы аумақтар 210 мың гектарға ұлғаймақ. Ақмарал Есімханова, Самат Успанов және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар облысы. Ертіс өңірінде 2000-нен астам жас кәсіпкерлікпен айналысады. 29 жасқа дейінгі белсенді азаматтардың 800-ден астамы облыс орталығында шоғырланған. Бүгінгі таңда жеке істі дөңгелетемін деушілер кәсіпкерлік негіздерін меңгеріп, 3 миллион теңгенің шағын несиесін алу мүмкіндігіне ие болды. Мемлекет тарапынан қолдау бар, ал жастар жылы аясында қосымша қолдау шаралары қолға алынбақ. Ендігі мақсат олардың бизнес сауаттылығын арттыру. Сондықтан бизнес жоспарлау, жұмыс орындарын ашу тақырыптары бойынша кеңес беру, ақпарат тарату және тренингтер сияқты шаралар көптеп ұйымдастырылып жатыр. Мемлекеттік бағдарламаларға қатысу тетіктері де кеңінен насихатталуда. Жастар жылына орай республикалық жол картасы аясында осы жылдың екінші жартыл жылдығында жастарға 500 МРП құрайтын гранттар беріледі. Сол туралы қазір жастарға ақпарат жеткізу және де бұл идеяларды қалыптастыру бойынша жұмысын өткізіп жатырмыз. Яғни бұл гранттарды тарату кезінде біздің өңіріміздің жастары дайын болу үшін. Малдың бағасы қымбат. Енді пока кішкентайынан бастаймын, что маған тағы қарастырса, что 4 миллиондай примерно шығатын болса, жақсы болатын еді. Сол енді осы бизнес пландарым дайын. Алла нәсіп етсе, сол бастасам деген ойдамын. Мен оны жұмыспен көрсете аламын. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.